Ақтаулықтардың жер асты дүмпуін сезіп үрейленгені жайлы ақпар әлеуметтік желілерге тарап жатыр. Жердің сілкінуі әсіресе қала сыртындағы өндірістік аймақта қатты сезілген. Десек те төтенше жағдайлар департаментіне кешелі бері тұрғындардан шақырту түспепті. Жергілікті Қазгидромет орталығының мамандары да жөнді мәлімет айта алмады. Ал жер асты дүмпуіне Оймашы полигонында жасалған жарылыс себеп болғаны туралы ақпаратты әскерилер жоққа шығарды. Нөмірі 25/744 әскери бөлімінің баспасөз қызметі кезекті оқу жаттығулар жүргізіліп, жоспарлы түрде тазалау жұмыстары болғанын айтты. Сондай-ақ оның жер сілкінісіне еш қатысы жоқ деп мәлімдеді.